Құрметті оқырмандар, Қазақстанда республикалық «Бір ел, бір кітап» акциясы жұмысын жалғастырады. Осы оқиғаға орай 2020 жылдың 26 ақпанында әмбебап оқу залында «Даналар жолы халық мұрасы» кітап көрмесі безендірілді. Республикалық «Бір ел, бір кітап» акциясы 2007 жылдан бастап Қазақстан республикалық мәдениет және ақпарат министрінің қолдау көрсетуімен Қазақстан республикасының ұлттық академиялық кітапханасы мен Қазақстан республикасының кітапханалық қауымдастығының бастамасымен өткізіліп келе жатыр. 2020 жылы жалпы халықтық оқу үшін ұлы жазушы, қоғам қайраткері, ғалым Мұхтар Әуезовтың «Абай жолы» роман-эпопеясын және танымал жазушы, көсемсөзші, журналист Әнуар Әлімжановтың «Ұстазының оралуы» романын ұсынады. Көрменің ортасында екі бөлім – Мұхтар Әуезов және «Абай әлемі» және ғалым өміріне саяхат жасаған қаламгер орналастырылған. Оларға аталған шығармалар, авторлардың өмірлері мен шығармашылығына арналған кітаптар, олар жайындағы қызықты мақалалар, Мұхтар Әуезов туралы естеліктер, «Әлем таныған Әнуар», «Признанный мир Әмануар», «Мен білетін Әуезов» және тағы да басқа басылымдар қойылған. Әуезов Мұхтар Омарханұлы, жазушы, қоғам қайраткері, ғалым, филология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан ғылым академиясының академигі. 40 жылға созылған жемісті шығармашылық жұмысында Мұхтар Әуезов ондаған әңгімелер, повестер, әдеби мақалалар, әдебиет оқулықтары мен монографиялар, 30-ға жуық пьеса, либреттолар мен сценарийлер жазды. Орыс және әлем классиктерінің көптеген шығармаларын қазақ тіліне аударды. «Абай жолы» романында Мұхтар Әуезов қазақ әдебиетінің классигі, ойшылы, қоғам қайраткері, халық ағартушысы Абай Құнанбаевтың өмірін баяндайды. Орасан зор ақыл иесінің күреске толы күрделі өмірі көркем бейнеленген тарихи суреттер аясында оқырманның көз алдынан өтіп жатады. Бұның сыртында автор оқырманға 19-шы ғасырдың аяғындағы көшпелі және отырықшы далалықтардың өмірі, тұрмысы мен әдет-ғұрыптары, асыл арманы, үміті мен сенімі, өзіндік салт-дәстүрі, ұлттық мінезі туралы әңгімелеп береді. Әлімжанов Әнуар Тұрлыбекұлы, атақты жазушы, журналист, қоғам қайраткері, ең танымал шығармалары «Көгілдір таулар», «Отырар ескерткіші», «Достар кездескенде» романы, ақын жауынгер Махамбет Өтемісұлы жайындағы «Махамбеттің жебісі», қазақ халқының жоңғарлармен соғысы жайындағы «Жаушы» романдары енген «Дала жаңғырығы» трилогиясы, орта ғасырлық ойшыл ғалым Әл-Фараби жайындағы «Ұстаздың оралуы» романы. Әнуар Әлімжановтың «Ұстаздың оралуы» романы орта ғасырлық ұлы ойшыл жұлдызшы, музыка теоретигі, философ, математик, кемеңгерлігі мен терең білімділігі үшін екінші ұстаз атанған Қыпшақ даласының тумасы Әбу Насыр Әл-Фарабидің өмірі мен шығармашылығы туралы баяндайды. Автор Әл-Фарабидің ой арманы, пікірі, өз дәуірдің идеялық, рухани, діни сондай-ақ күнделікті тұрмыстағы талап тілегімен, ұстанымымен үндеспегенін қайшы болғанын көрсетеді. Басты кейіпкердің қилық оқиғаларды басынан кешкен қиын тағдырын тізе отырып, оның жан дүниесінің ең нәзік тұстарын жеткізе отырып, жазушы, ғалым ағартушының әсерлі және әдемі бейнесін жасайды. Көрме тұрақты, ашық, стационарлы, жаңартылып, жыл бойы қызмет ететін болады.